Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем достар! Денсаулық өмір бұлағы және біздің бірінші байлығымыз демекші Денсаулық сағаты рубрикасына қош келдіңіздер. Біздің рубрикада біз әр түрлі факторларменен, мәліметтерменен, кенестерменен бөлісіп, шын жүректен сіздердің дендеріңіз сау болғанын қалаймыз. Сол үшін біздің рубрикаға қош келдіңіздер. Дайындалып тұрыңыздар. Өткені келесі минуттарда қызықты фактілерге ие боласыздар. Енді достар, ең бірінші байлығымызды қолымызға алып, алға кеттік. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сөз үшін күшті кеңестер. Соңғы жаңалықтар. Қызықты факторлар. Біздің рубрикада. Алмалыке, армысыздар, ассаламу алейкум, құрметті біздің радио тыңдаушыларымыз. Сіздермен бірге денсаулық сағат бағдарламасы. Сіздермен бірге біздің бағдарламада жемістіктер, дұрыс әдеттер пайдалы, оның бәрі ағзаға пайдасына келетіндей, өмірімізді ұзартатындай қылатын. Сондай тәсілдер жайлы, керемет кеңестер, фактілер, мәліметтер әңгімелеп, зерттеп, әрине, кейбірде кітаптар оқимыз. Ең бастысы пайдалы, керекті анықтамалар. Сондықтан, құрметті достар, сіздердің назарларыңызға бүгінгі күнде дұрыс әдеттер, дұрыс әдеттің бірі бүгінгі белесінді демалу әдеті. Біз демалуды жақсы көреміз, әрине. Оны кім жақсы көрмейді? Бірақ әрбір демалыс әр түрлі, белесінді және керемет. Әр адамдар әр қалай қарай демалысқа, әр кімде әр қалай өтеді, кімде қалай ойлайды, қайсы дұрыс, қайсы бұрыс, демалысты дұрыс білу керек қалай демалатындай. Сіз қандай демалуды қалайсыз? Бүгін біз тартымды адамға, яғни сіз үшін қандай демалыс пайдалы екендігі туралы сөйлесеміз. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар, біздің бағдарламадан алыстамаңыздар, достар. Неге біз белсенді демалуымыз керек? Неге бұл маңызды? Белсенді демалудан кейін, жиі демалудан кейін жұмысқа тұру оңайырақ. Бұл дененің физикалық жүктемелерден кейін тонуста жүруіне, ал ми енбек мәселеріне жақсы ажыратуларына байланысты. Белсенді демалыс эмоционалдық өсуге, көңіл күйді жақсартуға ықпал етеді. Мұнда таза ауада ұзақ уақыт болудың арқасында қанды оттегімен байыту процестері өндіріле атқарады. Сабақ кезіндегі жүктеме қиындықта жағдайларды шешуден ауысуға мидың шиеленіскен қызметтен демалыс беруге мүмкіндік береді. Біз белсенді демалғанда не болады? Дене жүктемелері денсаулыққа пайдалы. Бұл жалпыға белгілі факт. Сондықтан әрине физикалық жүктемені болжайтын белсенді демалыс бұлшық еттер мен байланыстарды нығайтуға, олардың конусын қолдауға, қан айналымын жақсартуға ықпал етеді. Ал мұндай сабақтар әдетте таза ауада өтеді. Ағзаның тіндегі көп оттегі алады. Жалпы дене және эмоциялық төменділік артады. Дене жаттығулармен айналысу кезінде адам өмірлік қуатымен қуатылады. Спортпен тұрақты шұғылданғанда метаболизм тартады. Иммунитет нығаяды. Жүрек қан тамырлары мен тірек қимыл аппаратының жағдайы жақсарады. Сонда артық килограмдар жойылады. Егер демалу жиі болса, не болады? Жиі демалыс бұл керісінше барлық ағзаның салыстырмалы тыныштығында қандайды бір белсенді қызмет жоқ. Зерттеулер белсенді адамға қарағанда жиі демалыс аз пайдалы және аз тиімді екенін дәлелдейді. Өйткені одан кейін адамдар белсенді күнделікті қызмет пен жұмысқа қайта келуі қиын. Әрине адам демалуға үйреніп қалады. Көп жиі ұйықтағансың, жиі демалғаннан кейін ештеңке нетінмей қалады. Сондықтан жиі демалыс күнделікті еңбек қызметкенде дене белесіндігі аз емес. Адамдар үшін тиімді. Олардың бұлшық еттері мен буындары қалпына келтіру үшін жиі демалысты қажет етеді. Кеңсе қызметкерлері ақыл-ой еңбегінің адамдары тек белсенді демалыс түрлерін пайдалана отырып шын мәнінде демала алады. Не істеу керек? Қалай дұрыс өзінің бос уақытын уайымдастыра алу үшін шаршау жұмысын күніне кейін
Жұмыстан кейін үйге келгенде демалыс ретінде қызмет түрін өзгерту жақсы. Мысалы, егер жұмыс сағаттарында сіз көбінесе физикалық еңбекпен айналысаңыз, онда үйде ең аз ақыл ой үйренуін талап етеді. Істерді орындауға кіріскен жөн. Егер сіз кеңседе жұмыс істейтін болсаңыз, және күні бойы компьютер монитор алдында жүргізсеңіз, онда бұл жағдайда ағза үшін үлкен пайда дәл белсенді физикалық іс-әрекет әкеледі. Егер сіз пәтеріңіздің қабырғаларын тастап күтуде жоспарламасаңыз, онда үй жайылады, тазалаумен айналысыңыз. Осындай жұмыс түрі әбден лайықты физикалық жүктемені қамтамасыз етеді. Егер сіздің барлық үй ісіңіз орындалса және бос уақыт көп болса, спорттық секцияға немесе фитнес клубына жазылуға жалқырмаңыз. Мұндай белсенді демалыс сізге кергетеді. Сергіттік, жақсы көңіл-күй, тамаша көңіл-күй және күш-жігерді тез қалпына келтіруді қамтамасыз етеді. Дұрыс демалу керек, құрметті достар. Әрине, уақыт бос уақыт тауып кейде саябаққа серуендеуге тырысыңыздар. Өзіңіз достарыңызбен әрине күнделікті бір қиыншылықтардан, күнделікті бір сіздерді жүктемелерден өзіңізді кішкене аулақ ұстатуға тырысыңыз. Әрине күнделікті қиындықтар, әр түрлі қиындықтар бар ғой. Соның бәрі мойныңызға іліне береді, басыңыз ауырта береді. Арасында бәрін тастап, ойын пікірлерің бәрін бір жерге шығып, тазалыққа барып, демалып, өзіңізді ретіне келтіріңіз. Әрине егер офис жұмысы болсаңыз, сіздерде де сондай мүмкіншілік болу керек. Әрине, сағат сайын кішігірім демалып, өйткені адам өз-өзін шаршата берсе, адам өз-өзіне күтпесе, бір күні сылайып құлайды әрине, денсаулығы нашарлайды. Денсаулығы нашарлаған сайын адам өзін толық нашар сезініп жүреді. Сондықтан белсенді демалыс бұл өз ағзаны тыю, оны жұмыс істеуге мәжбүрлеудің тамаша мүмкіндігі. Әрине, жылына бір рет демалыс кезінде бұл аз, бірақ әлі демалыс бар, оларды пайдаланыңыз. Және жақсы барлық айтылғанды қосымша күнделікті жүгіруді немесе серуенді жасаңыз. Саябақтар көп. Жоқ болса емімсе таза ауаға шығыңыздар. Өзіңіз жанұяңызбен жалғыз болсаңыз, серіктесіңізбен емімсе өзіңізде шығып таза ауаға демалып, әрбір кішкене физкультер дегендей зарядка істеп, іс-қимылды істеп, өзіңізді керемет сезінуге тырыссаңыз. Өзіңізге жақсы. Осындай әзірге жаңалықтар және жақсы барлық айтылғандай қосымша күнделікті жүгіруді немесе серуенді жасаңыз және сау болыңыз. Денсаулығыңыз керемет болсын, құрметті достар. Осымен бағдарламамыз аяғына келді. Сіздерді келесі бағдарламаларда күтеміз. Келесі жолға дейін сау болыңыздар. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сөз үшін күшті кеңестер. Соңғы жаңалықтар, қызықты факторлар біздің рубрикада. Әуелі байлық – денсаулық, екінші байлық – он саулық, үшінші байлық – ақ жаулық. Ал енді осындай радио парақшадан кейін не дейміз? Барлықтарыңызға денсаулықтарыңыз зор болсын деп тілейміз. Денсаулықтың өзгеруі кішкентай нәрселерден басталады. Осы мен біз берген кеңестер мен мәліметтер шын жүректен сіздер үшін қандай да бір болсын жәрдем берді деп үміттенеміз. Тыңдаушыларымызбен келесі радио парақшасына дейін қош тасысамыз. Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем, достар! Барлықтарыңызға «Шын жүректен сөйлесек» рубрикасына қош келіңіздер деп айтпақшымыз. «Шын жүректен сөйлесек» бағдарламасы әр түрлі қызықты тақырыптарға арналған. Шындығында «Шын жүректен сөйлесек» деген сөздің мағынасы екі достың, екі адамның ортасындағы шын жүрекпен сөйлесуі, бір-біріне сенуі, ашықтық пен шындықты білдіреді. Сол үшін біздің бағдарламалар әр түрлі қызықты тақырыптарға арналған. Дайындалыңыз жаңа қызықты мәліметтерге ие болуға. Ондай болса, кеттік.
Алтын сөздер. Сырласу. Қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Армысыздар, ассаламу алейкум, құрметті біздің радио тыңдаушыларымыз, құрметті біздің достар, сіздерменен бірге шын жүректен сөйлесейік бағдарламасы. Келіңіздер, шын жүректен сөйлесейік, сырласайық. Әрқайсымыз бір-бірімізге расында да пайдалы кеңестер мен жанұяның қалай нағыз жанұя қалай болатын жайлы анықтамалар алып, және де балан қалай тәрбиелейтіндей тақырыптарды зерттеп, қарым-қатынастарымыз керемет болатындай тақырыптарды зерттеп, бәріміз дос болып әрине шын жүректен сөйлесейік. Бүгінгі күнде сіздермен бірге шектеулер кітабын жалғастырудамыз, құрметті достар. Естеріңізде болса, Натаның отбасы бәрі тамаша отбасы деп есептейтін еді. Достары оған қызығып, сен ата-анаңмен сондай жақын қарым-қатынасың, ал менің ата-анамның менімен мүлде шаруалары жоқ десті. Жақындарына аса разы Натан бүкіл отбасының өзін басқарып алғандарына жеке әрекет жасап, өзінің олардан өзгеше екенін көрсетуіне, мүмкіндік бермейтіндеріне еш назар аударған жоқ. Ол жақындармен бірде бір рет сөзге келген емес. Ол өз наразылығын бірде бір рет көрсеткен емес. Маған үнемі жан жалдасу сүйіспеншіліктен айыратын секілді болып көрінетін дейді ол. Тек некесі зардап шеккен кезде ғана Натан осындай қарым-қатынастың дұрыстығына күмән келтіре бастады. Ол басына түскен қиындықтардың түп тамырын іздеп, өткенің үнілді, ол аңғалдықпен адуын әйелге үйленді. Өзінің қандай қиындыққа тап болғанын ол некеде бірнеше жыл тұрғаннан кейін барып бірақ түсінді. Бірақ мұндай қателік жібергені үшін өзіне ғана емес, олардың шынайы өмірге дайындалмағандары үшін ата-анасына да ашуланғанына оның өзі де таңданып қалды. Натан өзінің отбасы мен жақындарын шын жақсы көреді. Сондықтан ата-анасынан аулақтанып, өз шекараларын орнатпақ болған, ал ата-анасы оның бұл талпыныстарын жайлап қана басып тастаған кездерін еске алғанда, ол өзін кінәлі, тіпті сатқын ретінде сезінеді. Бірақ сонымен қатар, ол өзінің дербес құлаға айналуына дәл осы ата-анасының кінәлі екенін де жоққа шығара алмайды. Ол қарсы бір сөз айтса болды, анасы жылай бастайды. Ал әкесі одан анасы ренішпеуін өткеннің нәтижесінде Натанның тұлғалық шекаралары жетілмей және әрекетсіз қалды. Өзінің қандай да құн тәулуіне тура келгенін көрген сайын оның бойын ашу кернейді. Мен өмірдегі таңдауымды өзім таңдадым дейді ол. Бірақ олар мені адамдарға жоқ деп айтуға үйреткендерінде өмірім әлде қайда жақсы болар еді. Сонымен Натан енді өмірінің соңына дейін ата-анасына ашылумен өтті ме? Әрине жоқ. Және сіздерге де олай етуге кеңес бермейміз. Жан дүниемізден жаулық сезімдерді байқасаңыз, олар туралы адамдарға айтып беріңіз. Оларды мойындаңыз. Келі кітап бізге былай дейді. Сондықтан сауығып кету үшін жасаған күнәларыңды бір-біріне айтып, мойындап, бір-бірі үшін сыйыныңдар. Сізді тіпті ашулы кезінде өзіңізді де жақсы көретін адамдар арқылы құйылатын Құдайдың рақымының әрекетін басыңызда өткеріңіз. Бұл сіздің ескі ашуыңыздан құтылуға апаратын алғашқы қадам. Бұл қадамдарды қолдану мүмкін. Кегезе адамдар неге бір-бірімен сөйлеспей, бір-біріне өкпелі, кемлерінді қапал деген сөз қолданады, қапа болады бір-біріне. Неге қапа болады, неге бір-біріне өкпелі болады? Құрметті достар, әрине бір-бірін ішіндегі мен деген ішіндегілер жермейді, және де көкіректік. Бір-бірімен қырылсып, енді сөзге келіп қалса, бір қарым-қатынас бір нәрсе дұрыс емес болып қалса, әрине бір нәрсе дұрыс емес сөз сөйлеп қойса, істер істеп қойса, адамдар бір-бірімен сөйлеспей қалады. Достары, балалар мен ата-анасы, әйел мен күйеуі. Сондықтан құрметті достар, келі кітап жаңа айта кеткенде, сондықтан сауығып кету үшін, шын жүректен сөйлесу үшін, жасаған күнәліңді бір-біріне айтып, мойындап, бір-бірің үшін сыйыныңдар дейді.
Әйел мен күйеуі, сіздерге өзім тәжірибемнен бөлісіп бере аламын. Бір-бірімен сөзге келіспей қалса, бір-бірін түсінбей қалса, ер адам, сіз ер адамсыз ғой. Бірінші қадам етсеңіз, аяғыңыз сынып қалмайды. Көкірегіңізді алып тастаңыз, ол сіздің жарыңыз, сіздің махаббатыңыз, сіздің сүйетініңіз әйеліңіз, сіздің балаларының анасы. Құдай берген сізге әйел. Сондықтан бірінші қадам жасап, кешірім сұрап, жарайды, мен білмеймін, мен нақты, мен жақын, дұрыс па, дұрыс емес па, бірақ мен ұрысқым келмейді. Сенімен шын жүректен сөйлесіп жүргім келеді. Екеуміз қазір уақытта татуласайық, мені кешіре көр. Ол да жібіп, ол да әрине сізге қарсы болмай, сол уақытта сізге қарап ол да кешірім сұрайды. Ары қарай бір-біріңді не үшін келіспей қалғандарыңды сөзге, қандай қиыншылық болып қалған сол уақытта. Сол уақытта сөйлесіп, сол тірлікті шешуге мүлдем болады. Әрине ата-аналар да, баласымен де. Ата-ана сіз балаңыз енді ол бала. Сіз оны жақсы көресіз әрине. Балалар, сіздер де әрине тыңдап отсаңыздар, ата-аналарды тыңдамай бір қателік жасап қойсаңыз, қандай қателік жасасаңыз да, бірінші сүйініп Құдайдан кешірім сұрап, сосын барып ата-анаңыздан бар кешірім сұраңыздар, мойындаңыз бәрін. Әрине ата-ана сізді кешіреді, сіз оның баласысыз. Құдай берген баласыз, ол сізді сүйеді. Қандай жаман күнә жасап қойсаңыз да, ол сізді кешіріп, сізге көмектесуге тырысады. Бір-біріңізден алыстамаңыздар, әрдайым бірге болыңыздар. Құдайға сеніңіздер, Құдай әрине сіздерге әрдайым көмектесуге тырысады. Бір сөздер үшін, қарапайым сөздер үшін, бір-біріңізді сөзге келісіп қалған үшін, бір қайдағы сөздер үшін, бір-біріңізді көкірегіңіз үшін, бір-біріңізге қалай енді бұрылуға тырыспағаныңыз үшін, ертеңгісін болашақта өкініп қалмаңыздар. Қазіргі уақытта егер де бір-біріңізді өкпелетіп қойсаңыз, кешірім сұрап татуласуға тырысыңыздар. Әрине сіздерге бұның бәрін іске асыруға Құдай көмек берсін. Мінекей құрметті достар, осымен бағдарламамыз аяғына да келіп қалды. Сіздерді келесі жалғасымызда күтеміз, шектеулерді жалғастырамыз. Сіздермен бірге болған шын жүректен сөйлесейік бағдарламасы. Сау, саламат болыңыздар. Алтын сөздер. Сырласу. Қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Құрметті достар, барлық ең соңғы кеңестер аяқталған соң біздің программамыз соңына келіп қалды. Осы біздің мәліметтер, осы рубрикада айтылған әрбір сөздер сіздерге өзінің қандай да бір пайдасын алып келді деп шын жүректен сенеміз. Және бұдан да көптеген рубрикаларымыз бар. Басқа рубрикаларымызда біздің зерттеулерімізде сіздер үшін тағы да қызықты мәліметтер дайын. Біздің шын жүректен сөйлесейік парақшамызда көптеген әдістер, ең соңғы кеңестер адамның нравственность жақтан, моральдық жақтан тазалап, байыта тұрған соңғы кеңестердің барлығын жанарады. Сондықтан алдыңғы күндерде бізбен бірге болыңыздар. Өткені барлық қызықтар алдыда. Бізбенен бірге болғандарыңызға үлкен рахмет. Келесі кездескенімізше сау саламат болыңыздар. Жан дүниеңді байытқан, жүрегіңді жаңғыртқан, өмірдің мағынасын ойландырған рухани жаңғыру рубрикасы. Ассалаумағалейкум, біздің тыңдаушыларымыз. Келі кітаптың шындығын ашып берген қысқа бағдарламасына қош келдіңіздер. Барлығынан жоғары жаратушы біздің қараңғылықта жалғыз қалдырып қойған емес. Өйткені ол келешекте не болу керек екенін келі кітаптың парақтарында ашып береді. Немесе келіңіздер, бізге қосылыңыздар. Жаратушы бізге нен ашып бергенін зерттейміз. Ассаламу алейкум. Құрметті біздің тыңдаушыларымыз, біздің достарымыз, біздің рухани жаңғыру бағдарламасына қош келдіңіздер деп айтамыз. Әрине бізге жаңадан қосылып атқан тыңдаушыларымыз болса, сіздерге де сәлем жолдаймыз. Рухани жаңғыру бағдарламасы рухани қалай енді өсу жайлы, рухани
кенестер жайлы тақырып, әрине адам мен құдайдың арасында қарым-қатынастар жайлы, тәубе жайлы, біраз тақырыпта жайлы зерттейміз. Әрине тағы да жаңа диалогтар, кітаптар оқып кенестер аламыз. Сонымен қазір біз сіздермен бірге талдап атқан кітабымыз жаратушыға апарар жол жайлы. Біраз тақырыптарын өтіп қойдық бұл кітаптың. Жаңа қазір өткен кітабымыз енді тақырыбымыз өте керемет жаңағы. Құдай ешқашан адамды қинамайды, әрдайым оның сыйы дайын тұр, адамға жай ғана өзің күнәһар екенін мойындап, сол сыйды қабылдау керек, тегін. Сонымен кітапты жалғастыра былай дейді. Яғни сендер өздеріңе өздерің тән емессіңдер. Сендер өте қымбат бағаға өтеліп алғансыңдар. Күміс, алтын сияқты өткінші заттар емес. Құдайдың менсіз де мүтіксіз тоқтасы. Мәсіхтің өзі құрбан болып, баға жетпес қаның төгімен құтқарылуының құның өтеді. Сендер тек Құдайға шынайы түрде сенулерің керек. Ал келі рух сендерге жаңа өмір береді. Сендер енді оның жанұясының мүшелесіңдер. Ол сендерді өзінің ұлы сияқты жақсы көреді. Өздерің Иса Мәсіхке бет бұрып, оны жүректеріне ете, жақын қымбағына сон, одан қашқыттаушы болыңдар. Күн сайын мен Мәсіхтікімін, мен өзімді оған бердім деңдер. Сендер оған сиініп, оның сендерге келі рухты беруін, берекелі де рахатты өмірдің жақсылығымен жарылқауын сұрандар. Өздеріңді жаратушы иеге тапсырып, оған сенім артқан соң, сендер оның балалары атаныңдар. Ендеше оның мейірлі шапағатына бөленіп, шат шадамын жағдайыма өмір сүріңдер. Елші Паул былай деген, сендер иеміз Иса Мәсіхті қалай қабылдаған болсаңдар, онымен солайша тығыз байланыста жүресіңдер. Колостықтарға арналған хаттың 2-ші тарауының 6-шы аятында осылай деген екен. Кейбір адамдар оның батысына ие болу үшін ең алдымен белгілі бір сынақта өтіп, жаратушы ені өзінің түзегілігіне сендіру керек деп есептейді. Бірақ олардың қазірдің өзінде Құдайдың бата аласында ие болуға құқы бар. Егер адамдар Мәсіх рухының өздерін әлдендіріліп, күшейтіндей рақымшылығына ие болмаса, жамандық пен зұлымдылыққа қарсы күресе алмайды. Иса біз бұрын қандай болсақ, оған сол қалпымызбен әлсіздік күйімізде келгенімізді қалайды. Ол біздің әрқашан оған арқау сүйіп, үміт артуымызды қалайды. Біздің оған өзіміздің әлсіздіктерімізбен, әдепсіздіктерімізбен, ақылсыздықтарымызбен келіп, оның алдында күнәларымыз үшін опық жеп, тәубеге келуімізге болады. Өзіне тән қайырымдылығы мен мейірімділігінің арқасында ол бізді шексіз сүйіспеншілігіне бөліп, біздің жарақтарымызды қайта танып, біздерді таңдайды, лақтырады, тазартады. Осы ретте көптеген адамдар жеңіл табады. Олар Иса жекелей алғанда, әр қайсысын күнәларын кешіргендігіне сенбейді. Олар Құдайдың сөзіне сенбейді. Өкініштіақ, Құдайдың қойған шарттарының бәрін орындағандар, Құдайдың сыйы күнәларын кешіріп ету, қуанышпен батарының өткетереді. Жаратушы ие олардың барлық күнәларын кешірді. Құдайдың уәдесін сендерге қатысы жоқ екендігі жайлы ойдан мүлдем аулақ болыңдар. Күнәлері үшін опық жеп, қайғырып, қапаланған күнәлердің әрқайсына ол өз уәделерін берген. Мәсіх Құдай әкенің рақымын және күш қуатын оған сенетін әрбір жанға жеткізу үшін періштелерді жіберді. Адам бұрын қандай күнәқар болса да, ол барша күнәқарлардың күнәлері үшін жанының айда еткенің, пайда еткенің, Иса арқылы күш қуат пәк тазалық және тақуалық сияқты ізгі қасиеттерге ие бола алады. Иса кез келген адамның үстіндегі күнә дағына арамдалып, балғанған киімдеріне шешіп алып, олардың үстілеріне тақуалықты паш ететін ақ киімдерді кигізеді. Ол күнәларға өлімнің орнына мәңгілік өмірді ұсынады. Құдай бізге жай қарапайым адамдар арасында болатындай қарым-қатынас іс амалдарын жасамайды. Ол бізге мейірбанды лықпен, ерекше сүйіспеншілікпен, аса нәзік сезіммен, еріктеушілік көңілмен қарайды. Азғын адам теріс жолынан еге бет бұрсын. Сонда еміз мейірімділік танытады. Олар Құдайымызға қайта оралсын, өйткені оның кешірімі шексіз, әділетсіз, істеріңді тұмандай сөйлейтін. Інжіл кітабында мынандай сөздер бар. Мен
өлім аузында жатқандардың өргенін қаламайтын сияқты, дейді Құдай. Беттеріңе бұрып, мойың сұндарда өмір сүрге беріңдер. Әзәзіл, шайтан әрдайын бізден Құдайдың сендірулері мен көлелердің жасыруға тырысады. Біз оның мұндай жамысқа, еректеріне жол беруіміз керек. Алдамшының сөзін тыңдамаңдар. Оның есіне оған былай дейіндер. Иса бізге өмір беру үшін жаның пайда етті. Ол мені жақсы көреді. Сондықтан менің өлімге дұшпар болғанымды қаламайды. Менің қайғыма ортақса алтын көктегі әкем бар. Мен оның тәңірлік сүйіспеншілігін теріс пайдаланып, оның маған беретін рахымшылығын батасын сартып қалғаныма қарамастан, мен орнына тұрамын да Құдай кеке барып, мен аспанға қарсы күнә істеп, өзінің алдында күнәқар болдым. Енді мен өзінің олың болып саналуға лайықты емеспін. Енді мені өзінің жалшыларының қатарына қоса көр, деймін. Осы нақыл әңгімеге Құдай әке өзінің адасқан ұлын қабылдаған туралы баяндаған. Ол әлі де алыста келе жатқан әкесі болсын көріп, оған жүрегі ержіріп, елжіріп, алдынан жүгіріп шығады. Құшақтап бауырына басады да бетінен сүйеді. Адам жанын ержіретпейді. Осы нақыл әңгімені өзі де көктегі әкенің бізге күнәқарларға деген шексіз аяушыларын тоқтары жеткісі елмеседі. Жаратқан ие өзінің пайғамбары арқылы былай деген. Мен сені мәңгілік сүйіспеншілікпен жақсы көрегендіктен сені рахымшылықпен қол создым дейді. Мінекі қол созып отыр Құдай бізге. Бізді кешіргісі кеп, кеңесе алдымыздан шығады. Алдымыздан күтіп, біз тәубеге келіп оған қарай барған кезде ол бізді құшағына алып, құтқарғысы келеді. Сондықтан достар, әрдайым өзіміздің Құдаймен қарым-қатынасты жаңа ойлайық. Қанша жерде тығыз екен. Біз дұрыс істейміз бе? Құдай айтқанымен жүреміз бе? Соны нақты өзімізге шешім қабылдау керек. Мінекі бұл тақырыптың жалғасы келесі жолы болады. Бағдарламамыз аяғына келді. Рахмет сіздерге, сонымен сау сәлемет болыңыздар. Достар, біздің радио парақшамыз өзінің соңына келіп те қалды. Демек, бұл программамыздың қорытындысын айта кету керек. Негізі істің басталып жатқанын қуанту керек пе? Әлде оның қорытындысы қуанту керек пе? Сіздер қалай ойлайсыздар? Менше қорытындысы деп ойлаймын. Себебі жасаған ісінің жемісін көріп, қорытынды арқылы бағалап, жүрегің қуантады. Баяғыда айтқандай, бидайды сепкенде емес, бидайдың жемісін жинаған кейін ыстық нанды жегенде кәдімгідей рахаттанасың ғой. Осымен біздің бағдарламамыздың аяғында тыңдаушыларымыз қандай пайда алды екен деген ойдамыз. Егерде өткен сфераларда пайдалы кеңес алған болсаңыз, біз өзіміздің мақсатымызға жеткеніміз. Бүгінгі 24 сағаттың алтындай жарты сағатын бізге бөліп, ардағаныңыз үшін рахмет. Келесі кездескенше, қош сау болыңыздар. Достар, біздің базарма бойынша сұрақтарыңыз болса, әрине сіздерге керекті анықтама керек болса, біздің WhatsApp нөмірімізге хабарлассаңыздар болады. +1 301 760 60 70. Я, достар, сіздер қателеспедіңіздер. Бұл біздің номерлерге ұқсас болмаса да, бұл WhatsApp номер арнайы. Хабарласыңыздар, сұрақтарыңызды қойып тұрыңыздар, анықтаманы алып тұрыңыздар. +1 301 760 60 70 WhatsApp номері.